Ассаламу алейкум, ардақтаған эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Заречный ауылын тұрғындары ауызсу құны екесе қымбаттап кеткенін айтып арыздануда. Жана баған осыдан жарты жыл бұрын жұмысқа кіріскен ұңғыманың жана басшылары бекітіп отыр. Қарағандыда көмір жеткілікті, сол себепті де қала тұрғындары былтырғыдай қыстық отын тапшылығын сезінбеуі тиіс. Аппарат жиында аталмыш мәселе қарастырылды. Сауатты басшылық болса, кез келген мекеме бәсекеге қабілетті бола алады. Осы мақсатта Қарағанды облысын жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының ұйымдастыруымен қала аудан әкімдерінің орынбасарлары мен бөлім басшыларына арналған 3 күндік оқыту семинары басталды. Онсызда қара суды үнемде пайдаланатын Заречный ауылында тіршілік нәрінің құны шарықтады. Бұған дейін адам басына 150 теңге төлеп келген халық суды екесеге қымбат тұтынуға мәжбүр. Жана бағаны осыдан жарты жыл бұрын жұмысын бастаған ұңғыманың жана басшылары бекітіп отыр. 5-1-де жауапты мекемеге жүгінгеннен оң нәтиже шықпаған соң наразы халық арнамыздан көмек сұрады. Заречный елмекеннің халқынан жыл басталғалы бер маза қашқан ұңғыманың жаңа басшысы ауылдықтардың суды алаңсыз ішкенін көп көрдіме. Әйтеуір бағасын екі есеге бірақ көтерген. Бұған дейін кісі басына шаққанда 150 теңге төлеп келгендер енді ауыз су үшін 383 теңге жұмсайтын болған. Бұл тұрғындардың жанына батып отыр. Пришел этот Василий, все. Василий Ли келгелі бәрі қиындап кетті. Бақшаны суармандар, жуынбандар, кір жумандар дейді. Айыппұл саламын деп қорқытады. Сонда нешін ақша төлеп жатырмыз. Ал әкімдік өкілдері судың бағасы есептегіш құралдарын орнатпағандар үшін ғана көтерілген деп сендірді. Әйтпесе, ауылда бекітілген тіршілік нәрінің тарифы 84 теңгеге тең екен. Кімде есеп приборы жоқ. Олар орташа бағамен шығарады. Қандай бағамен? Біздің санитарлық нормалар бойынша, бір кісі басына жалпы 120 литр суткасына керек. Мал суару, үйлердің жаңағындай шаяғын жуу деген, ауыз су ішу дегендей, тамақ істеу дегендей секілді. Соған 120 литр суткасына керек. Жергілікті билік өкілдері Дау ауылдағы қалған 5 үй есептегіш құралдарын орнатқаннан кейін ғана басылады деп отыр. Бірақ халықтың бұған көнгісі жоқ. Өйткені жауапты компания қалада 7000-ға орнатылатын құралдардың құнын тағы екі есеге аспандатқан айтуларынша. Мерамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда көмір жеткілікті, сол себепті де қала тұрғындары былтырғыдай қыстық отын тапшылығын сезінбеуі тиіс. Облыс әкімдігіндегі аппарат жиында көмір тасымалының барысы жайында аймақ басшысының орынбасары Алмас Айдаров баяндап берді. Жиын барысында мәлім болғандай, биыл өңірде көмірді өндіру және тасымалдау шарасы белгілі жүйе бойынша атқарылады. Ол үшін арнайы кестеде жасалған. Сонымен қатар қатты отынды көбейту жұмыстары да артып, жылдағыдан еселене түсуде. Шұбаркөл көмір бассейнінің өзі коммуналды тұрмыстық қажеттілік үшін 5 миллион тонна көмір шығарады. Ал былтыр Шұбаркөл көмір бассейнінде 4 миллионға жуық өнім өндірілген. Барлық теміржол бөлімдері тексеріліп, ондағы көмір қоры бақылауға алынды. Уголь уже торгуется по всем средствам массовой информации, цена точки. Көмір сатылады, бағасы қайдан қалай алу жолдарын жарнамалық ақпарат құралдары арқылы хабарлап жатыр. Қарағандыдағы 23 көмір тарату нысандарына бір-екі күннің ішінде қатты отынның аз дегенде 50% жеткізуді әкімдерге тапсырамын. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов сала басшыларына бұл мәселені үнемі бақылап отыру және аудан қала әкімдеріне күздің күні көмір жетіспеушілігінің алдын алып халықтың шуын болдырмауды тапсырды.
Аппарат жиында қаралған тағы бір сұрақ су қоймаларындағы қайғылы оқиғалар. Облыс әкімінің орынбасары Анатолий Шкарупаның айтуынша, суға түсу маусымы енді басталғанымен 6 ересек адам, 4 бала суға батып кеткен. Қайғылы оқиғаның себебі суға шомылушылар тиісті ережелерді сақтамайды. Ал оның алдын алудың тиімді жолы балаларды суға түсу ережелерін оқыту және даярлау. Ерлан Жақанұлы, біз қауіпті жағдайдың алдын алуды қадағалауды әкімдерге айтамыз. Дегенмен бүкіл су қоймаларын үнемі қадағалап отыру мүмкін емес. Сондықтан келесі оқу жылынан бастап оқушыларды суға түсуге мектептен оқыту керек. Облыс әкімі бұл бастаманы қолдады. Сонымен қатар әсіресе ыстық күндер су қоймаларында күзетті күшейтіп, тұрғындармен түсіндіру жұмыстарын жүргізуді ескертті. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық аппарат жиынында суда батып кетті оқиғаларын жиілеп кетуін себепсіз көтеріп отырған жоқ. Тек соңғы демалысын өзінде аймақтағы өзен көлдерде 6 адам көз жұмған. Олардың үшеуі жасөспірім. Ағымдағы жылдың шомылу маусымы басталғаннан бері 15 адам суға кеткен. Шілде басталысымен облысымызда 6 адам суға батып кетті. Қаза тапқандарын үшеуі 14 пен 17 жастағы жас өспірім. Олар шомылуға тыйым салынған жасанды су қоймаларында батып кеткен. Сонымен қатар Бұқар Жырау ауданында орналасқан су қоймаларынан 3 ер адамның денесі шығарылды. Барлық оқиға шомылуға жабдықталмаған жағажайларда болған. Балаларды қараусыз қалдырған ата-аналары және де мынау шомылуға жағдай жасалмаған жерлерде шомылған сол себептердің болып отқан оқиға жаңағы айтып отқан 4 адамның үшеуі бала болып табылады. Ал күні кеше Самарқан су қоймасында 2 адам ажал құша жалдаған абырой болғанда құтқарушылар оларды дер кезінде құтқарып қалды. 1993 жылы туылған қыз баланың денесі суда қозғалысы жатқанын көрген құтқарушылар бірден жағаға алып шығады. Оған алғашқы медициналық көмек көрсетіліп, кейін ауруханаға жеткізілді. Дәл сол күні кешкісін ер баланы суға батқаны жайлы хабар келіп түскен. 2 адам құтқарылды. Бұл Самарқан су айдынында хабарлама бойынша түскен құтқарушылар барып, бір адамды судан құтқарып алды. Сондай-ақ кеше кешкісін Қарқаралы ауданының құтқарушыларына тауда адасып кеткен ерлі зайыпты туралы хабарлама түскен. Демалушылар Шайтангүлден қайтып келе жатқан жолда адасып кеткен. Тек 1,5 сағат өткеннен кейін құтқару қызметіне хабарласады. Іздестіру түнде өткізілгендіктен сәл қиындық тудырғанымен құтқарушылар қоңырау арқылы шамамен тұрған жерлерін анықтайды. Жас жұбайлар медициналық көмекке мұқтаж болмай бірден демалыс орындарына аман есен жеткізілді. Қарағанды облысының төтенше жағдайлар департаментінің мамандары балаларды қараусыз қалдырмауға, қатан бақылауға алуға және судағы көшедегі демалыс орындарындағы қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырады. Ажырқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың 3 ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Сауатты басшылық болса, кез келген мекеме бәсекеге қабілетті бола алады. Осы мақсатта Қарағанды облысын жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасын ұйымдастыру мен қала аудан әкімдерінің орынбасарлары мен бөлім басшыларына арналған 3 күндік оқыту семинары басталды. Білікті мамандардың дәрісін тыңдауға аймағымыздың түкпір-түкпірінен 400-ден аса адам қатысты. Мемлекеттік бағдарламаларды уақытылы жүзеге асырмас бұрын атқарушы органдардың сол бағдарлама төңірегінде жан-жақты хабардар болуы керек. Осы мақсатта ұйымдастырылған оқыту семинарында 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламалардың тетіктері мен орындалу сатылары түсіндірілді. Жалпы жаппай кәсіпкерлікті дамыту, халықты жұмыспен қамту және кәсіптік білім беру тақырыптарында өткен семинарға аудан, қала және ауылдардан 406 адам қатысты.
Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту 2017-2021 жылдарға арналған еңбек деп аталатын бағдарламаның жүзеге асыру барысында барысында туындайтын тетіктер, сұрақтар бойынша осы үш күндік семинарды жыл сайын өткізіп отырмыз. Семинарға баяндамашылар ретінде осы бағдарламаның құрастырушылары Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінен, ауыл шаруашылық министрлігінен білікті мамандар келіп өз дәрістерін оқиды. Сонымен қатар микрокредиттік ұйымдар, қаржылық ұйымдардан жаңағы кредитті жүзеге асыру бойынша дәрістерін оқиды. Семинар барысында жаңа бағдарламаға сәйкес тек аудан ауылдарының халқы емес қала тұрғындары да кәсіпкерлікпен айналысуға мүмкіндік алады. Оқуға қатысушылар білікті мамандардың дәрістерінен кейін халықпен жұмыс одан да тиімді болатынына сенімді. Осы жұмыссыз азаматтарды еңбекке қамту мәселесі бұл бағдарлама бойынша соны осы үш күндік бағдарлама осы мемлекет қызметкерлерді ауыл кенті әкімдерін осы шаралар қалай жүргізіп жатыр, соған практикалық көмек ретінде ұйымдастырылып отырған семинар. Мұнда грант деген ұғым енгізіліп жатыр, бизнес гранттары енгізілу. Осы жаңағы оқыған адамдарға өзі жаңағы бұлар тек қана жаңағы қор арқылы ғана емес, сонымен басқа да бағдарламалар арқылы несиелендіріле алады. Оқыту семинары үш күнге созылады. Аяқталғаннан кейін қатысушылар білімін нығайту үшін тестілеуден өтеді. Ал семинар қорытындысы бойынша барлық қатысушыларға сертификаттар табысталады. Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал 300-ге тарта студент Спасск оқу орталығында әскери оқу-жаттығуларға қатысты. Олар Макаров тапаншасынан және АК-74 Калашников мылтығынан оғатып үйренді. Сондай-ақ курсанттар әскери техникамен шабуыл жасаудың әдіс тәсілдерін меңгерді. Айта кету керек, бұл жастар Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің әскери кафедрасының тәрбиеленушілері. Міне мына кадрлардан курсанттардың артериялық қарудан қалай оқ жаудырып жатқанын байқауға болады. Д-30 гаубица қаруынан шеберліктерін сынаған студенттер түрлі әскери ұрыс тәсілдерінде меңгерді. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің әскери кафедрасының жетекшісінің айтуынша мұндай жаттығулар студенттерге әскери дағдыларды игеруіне, сондай-ақ әскери қызметтің қиыншылықтарына төзе білуді үйретеді. Мы с вами находимся в учебном центре Спасск. Бүгін біз Спасск оқу-жаттығу орталығында әскери жаттығулар жүргізіп жатырмыз. Бұл жерде студенттер артиллериялық қарудан, тапаншадан оқ атып, түрлі әскери ұрыс тәсілдерін үйренетін болады. Барлық берілген тапсырмаларды курсанттар сәтті әрі тез орындауда. Мұндай шараларды біз кафедраның түлектеріне жылда ұйымдастырып тұрамыз. Әбек Мардан танк техникасын тізгінде өзіне берілген тапсырманы сәтті орындап шықты. Мардан Қарағанды мемлекеттік университетінің 4-ші курсын тәмәндады. Ол 3 жыл бойы аталған білім ордасының әскери кафедрасында білім алғанын мақтан тұтады. Оның айтуынша Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің әскери кафедрасы Қазақстандағы үздік кафедралардың бірі екен. Сондай-ақ курсант болашақта әскери қызметкер болып жұмыс істеуді армандайтын көрінеді. Мен осы Қазақстандағы ең үздік әскери кафедраларының бірі болып саналатын кафедрада оқып атқанымды мақтан тұтамын. Сонымен қатар біздің биылғы жиын осы әскери кафедраның 65 жылдық мерейтойына тұспа-тұс келіп отыр. Бүгінгі таңда біз қазіргі уақытта әскери дала жаттығу жиындарын жүргізіп жатырмыз. Жоспар бойынша Т-72 танкын жүргізу бүгін ойдағыдай сәтті өтті. Алдағы кезекте біз енді Т-72 танкіден ату, нысананы көздеу ату жаттығуларын жүргізілмек.
Әскери кафедраның оқытушыларының сөзінше, әрбір студент университетті тәмәндап шыққан соң, әскери қызметте жұмыс істеуге ниет білдірген көрінеді. Ал екі аптаға созылған оқу-жаттығуларында барлық курсант әскери мамандықтары бойынша қорытынды аттестаттауды сәтті тапсырып шыққан. Осылайша барлық студент лейтенант шеніне лайықты болып шықты. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан барысы 2018 турнирінің женімпазы Ержан Шынкеевті республикалық додадағы женісімен жанкүйерлері мен спорттағы ұстаз ағалары отбасына барып құттықтады. Көкбөрі Керней Баба, қоғамдық қорының мүшелері Ержанға ұлттық дәстүрге сай шапан жауып алғыс хат табыстады. Ел намысын қорғаған балуан ұлды тәрбиелеген ата-анасына алғыс айтты. Еліміздегі қазақ күресінен өтіп жүрген ең мәртебелі Қазақ барысы 2018 сайысында Қазақ барысы атанып, көкбөрі Керней бабамыздың және өңіріміздің мәртебесін көтеріп, төрткіл дүниеге танытқан үшін Ержан Шынкеев көкбөрі Керней баба қоғамды қайырымдылық қоратынан марапатталады. Ержанымыздың қуанышына әкеген шапанымыз. Қайырлы құтты болсын. Әмин, айттаныңыз. Сәнді болсын, бұдан да биіктен көріне бер. Ержан Шынкеев өзі күрестің дзюдо, самбо, қазақ күресі үш түрімен айналысады. Оның ішінде дзюдодан Азия әлемдік сайыстарда топ жарып жүр. Ташкентте өткен халықаралық турнирде гран-приді жеңіп алды. Сондай-ақ қазақ барысына 5 рет қатысып, бірінде 2, бірінде 3-ші орынға табан тіреген. Ал биылғы қазақ барысында 37 балуан қатысты. Жерлесіміз онда 5 сайыс өткізіп, барлығында айқын басымдықпен таза жеңіп, 2018 жылдың қазақ барысы атағына ие болды. Әскер барысымен күрескенде уже мен оған оның салмағы слишком көптеу да, сосын кішкене онымен тактиканы өзгертіп, онымен кішкене расстояниеде күрестік, жаңағы келіп қалған кезде жасап қаламыз, жаңағы передний подножкасын жаңағы ол жаңағы өзім тоже коронный бір прием, жаңағыдай бүкке түсіретін. Сонымен жаңағы үш бүгімді алдым ғой, сонымен сосын жаңағындай уже тактикамен күрестік. Ержан облыстық мамандандырылған балалар және жасөспірімдер спорт мектебінде тәрбиеленген. Кәртай Омашев, Байшолақ, Биткөзіп сияқты тәжірибелі жаттықтырушылардың тәрбиесінде болды. Жас балуан спортқа бейім бар балаларға арналған білім ордасында тәрбиеленгенде сол мектепті Сәбен Әлкейіп басқарған. Сәбен ағаның пікірінше Ержан жастайынан-ақ үлкен жарыстарға қатысып көзге түсті. Спортшы ағасы болашағынан үміт күткен жасқа үнемі жанкүйер болып жүреді. Биылғы жылы бұл Ержан өте күшті дайындалып келді. Аяқ алысы басқа жағынан тайсаңыз өте жақсы дайындалып келді. Айбекті үлкен деңгеймен жеңді. Керней бабаның не жарысы болды, өздеріңіз білесіз. Сонда да үлкен деңгеймен өткізді. Деңгеймен өтіп бірінші орын алды. Енді әр жерде барғанда барып, сол өзіміздің тілеп әруақ қолдасын деп жатамыз. Керней бабаның әруақ алдап жатасын деп. Енді Ержанға мен ризамын. Қазақстан барысының әкесі Темірқұл Шынкеев те балуан, қазақ күресінен спорт шебері. Жас кезінде аймағымыздағы жарыстарда түрлі жүлделерді иеленген. Айтуынша балуандық атадан балаға мұра болып келеді. Аталарымыз да айтулы балуандар болды. Сол дәстүрді Ержан жалғап жүр дейді. Баласының алғашқы бапкері де өзі болыпты. Ал анасы Гүлсім Шынкеева, Ержан күреске қатысарда теледидар көрмеймін. Оның бір жері ауырып қала ма деп қорқамын деп ағынан жарылды. Үйден шығарда білетін ырымын жасап Құдайға тапсырып шығарып салып, жарыстан келерде түннің қай уақыты болса да дәмді асын дайындап тосып отырады екен. Ол күресіп жатқанда мен далада жүрем, телевизор көре алмаймын. Жеңді деген кезде үйге келем. Оны сұрасы енді. Алыс нелерге кеткенде алыңдап қалай болар екен, байқа балам, байқа деп бір жерін нетіп қаласың деп. Әрине соның бәрін ойымдап отырасың ғой. Бүгінде балуанның отбасы екі баласы бар. Ұлы Алмас, ол да бабаларының әкесінің жолын қуып күреске қатысып жүр. Биыл дзюдодан облыстық турнирде өз салмағында жеңімпаз болды. Енді Ержан өзі алдағы жарыстарға дайындалмақ. Чемпиондар отбасынан халық та зор үміт күтеді. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандылық Шахтер футбол клубы кезекті кездесуінде сәтсіз аяқтады. Өз алаңдарында оралдық Ақжайықпен кездескен жерлестеріміз бірде екі есебімен ұтылып қалды. Бұл жеңілістен соң кеншілер ұжымы турнирлік кестеде 11-ші орынға орналасты.
Тарихқа сүйенсек, Шахтер мен Ақжайық командасы осымен 22-ші мәрте кездесуде. Оның ішінде 17 рет кеншілер командасының мерей үстен болса, 3 рет оралдық ұжым жеңіске жеткен. Қалған 2 ойында қос команда тең есеппен тарқасқан екен. Өткен аптадағы кеншілер шаһарындағы ойынға келетін болсақ, бұл жолы жерлестеріміз әлсіздік танытып, жеңісті жіберіп алды. Ойынның алғашқы минуттарына Ақжайық командасы басымдылық танытып, 2 гол соққан еді. Бұл голдардың авторы Малик Манет пен Мирам Сапанов. Бірақ та арқа жігіттері бұл нәтижені жауапсыз қалдырмады. Оралдық қақпашыны қапы қалдырған Дамир Қояшевич есепті 1-2-ге қысқартты. Алайда бұл көрсеткіш жерлестеріміздің жеңіске жетуіне аздық етті. Кездесу қонақтардың пайдасына шешілді. Ойын соңынан соң өткен баспасөз отырысында бас жаттықтырушының міндетін атқарушы Андрей Финонченко бұл ойын туралы өз пікірін былай жеткізді. Соперник грамотно отошел в оборону, мы в принципе знали это все. Әрине, қарсыластарымыз шабуылда, қорғаныста да жақсы ойнады. Біздің команда біраз қателіктерге бой алдырды, бірақ біз бұнымен тоқтап қалмаймыз. Келесі ойынға дайындаламыз, жоғары нәтижелерге де қол жеткіземіз. Я, бұл кездесуде қонақ команданың мерейі үстем болды. Жеңіліс тапқан кеншілер командасы қазіргі таңда турнирлік кестеде 11-ші орынға жайғасты. Еске сала кету керек, арқа жігіттерінің келесі ойыны Астана қаласында өтеді. Бұл жолы Шахтер футбол клубы Астана командасымен кім мықтыны анықтайтын болады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақтағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-56-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықтар жеткенше.